Сәлем, достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін бізде 24 сағат бір бөлмеде болады. Біз жаңа үшеуміз барып, осындай өте көп заттарды әкелдік. Қазір сіздерге барлығын түсіретін боламын. Достар, біз екі телефонға түсіріп отырмыз. Мына жақта Кәусардікі, ал мына жақта менікі тұр. Біз қазір заттарымызға обзор көрсетейік. Бірінші Кәусар көрсетіп шықсын И заттарын. Мен осындай желе алдым. И осындай бір и осындай алдым. Осындай үш сағыз алдым. Осындай чупа-чупс алдым. И осындай ұнтақ алдым. Иә, ал. Енді сен Су. обзор жасасаң. Қазір, достар, Мирас су ішіп алсын. Достар, қазір мен өзімнің заттарымды не істеп шығайын, обзор көрсетіп шығайын. Осындай чупа-чуп, қазір ашып беремін оны Мирасовке. И осындай сағыз, Мирастың ұнтағы, осындай жейтін, потом осындай не Ауызға. себетін, потом жаңағыдай Кәусардікі, не, менікі де, но басқа түсі. И мынандай чупа-чуп, бір, екі, үш, төрт па, сондай бар. И менің осындай ұнтақ розовый түсте, потом мынандай, жібер, клубника и сағыз жаңа көрсеттім. Болды, осымен біздің челлендж басталады. Біз қазір осы заттарымызды жеп болғасын, басқа нәрсемен айналысатын боламыз. Иә, қазір Миршонайға ашып береміз. Біз қайсысын жейсің, осыны ма? Қазір біз Мирасқа осындай чупа-чуп ашып береміз. Вот мынау Мирасқа, анау Кәусарға. И мен өзіме де осындай чупа-чуп асатын боламын. Бұл сары түсте, екеуміздікі де бар. Менікі де сары түсте. Менің де сары. Қазір Мирасқа осыны ашып береміз, иә. Иә. Еще осындай көз, міне, осындай көз. Асты осындай жасыл ма, сары ма? Не? Сенікі қызыл, менікі жасыл. Қараңыздар. Міне. Қазір мына Жанат істеп көрсетеді. Вот, қараңыздар. Ойбай, міне. Мына, мына, мына. И мен осыны жейтін боламын. Иә, қойып қояйын. Не, Мирас екеуі жейді. Мирас өзі жүре береді или қасыма отырасың ба? Не, дәмі жаман ба, не? Срок өтіп кеткен сияқты. Жақсы, енді несін, дәмі жаман дейді. Қазір біз срогын көріп алайық. Достар, короче, екеуінің де срок өтіп кеткен ба, дәмі жаман екен. Сосын біз басқа шөпәйім жейміз. Кел мына жерге, мына шөпәйімді аш. Анау тәтті. Ja, былай айналып кел. И біз өзіміз стол жасап алған. Ой, құлап қала бермеңіз. Қазір біз осындай чупа-чуп ашып береміз үшеумізге де осы чупа-чуп. Бұл жерде бес штук бар. Төртеу. А, бір, екі, үш, төрт. А, иә, төртеу екен. И мен мынаны ашатын боламын, осы желені. Мынау ашылмайды ғой. Қазір мына қайшымен не істеп жіберейін, қырқып жіберейін, болып жатыр, иә. Сен қандай түсін аласың, тәте? Екі розби, бәрі бар. Маған розбиін берші. Ал, ал. Қазір, тұра тұр, мынаны ашып алайын, иә. Қандай? Розбиін бере салшы. Клубникамен. Клубниканы. А, мынау. Анау жасыл екен. Достар, короче, мынау мен осындай жасылын алатын болдым, розбиін. Ішінде алты штук бар. Мирасқа да берсей. Маған қандай түсін аласың? Мирасқа давай. Мен клубникасын берейін. Что? А, жоқ, мынаны алшы. Вот, Абучик. міне. Абу. Ашылып кетті. Мен өзіме розби алатын боламын. Қайшы бар ма? Мынаның сарысында ғана қақпақ бар екен, ал қалғандарында не, аты не дейтін еді? Қақпақ бар. Қақпақ болып тұр мынау, қалғандары өздерінде. Вот, қараңыздар. Мен сарысын алдым. Иә. Сен де өзің сарысын алдың. Сары. Мынау маған сарысы, міне. Мынау қызыл маған и оранжевый маған, мынау жасыл Мирасқа. Вот, қараңыздар, мына екеуі маған. Бұл негізі мынандай ғой. Дәмі. Осындай ғой негізі. Жеп көрші. Білмеймін. Ал, тәтті ма? Мхм. Тәтті сияқты менікі. Банан жейсің ба? Достар, уже Мирас жеп қойды, біз жей алмай қалдық. И сондықтан біз мынаны, вот, Мирасқа беретін боламыз. Аузыңдағын жеп ал, соны аласың, иә ма? И мынанікі дәмі нормальный дейді, одан кейін нормальный болып кетті дейді. И, короче, мен осындай қызылын жеймін. Дәм тәтті. Міне, неше. Қолын көрсетші былайынан, анау жерге. Кел. Қайда көрсетіп? Міне, үшеуміздікі. Бүйтіп жағып қоясың. Негізі төртеу осылайынан, Әте. төртеу болып тұру керек қой, төртеу. Негізі бар емес, мынау ең бірінші боласың, ау, дәм жаман болып тұрған. Ортасындағыларға дым болмайды ғой сосын. Ал енді біз келесісін жейік. Қайсысын жейміз келесі? Келесісін жейміз. Мынандай жейміз ба? Желе тәтті ма? И біз осындай желені жейтін боламыз. Аз, Мирас дұрыстап отырғызып қояйық. И, достар, біз Мирасты мына жерге, ой, Кәусардың камерасына көрінбей қалды. И Мирасты біз мына жерге отырғызамыз. Вот, қараңыздар, қазір біз басқа, иә. Жеп қойды ғой, көрсетпей. Мирас тағы жеп қойды. Нормально, тәте жеп қойды. Саған басқа беремін, саған басқа беремін, тәте. Достар, тез тез жеп қоймасақ, мынау ішінде болады. Достар, достар, бізде уже үшеуін мынау жеп қойды, мен жей алмай қалдым. Анау жеп отыр сарысын. Қазір ол да жеп қоймаса, анау тағы жылайды. И біз келесі басқасын ашайық. Давайте мынандай желе ашайық. Давай, давай. Сен қаяқта? Менікі міне, розовый. Ал Мирасқа сарысы, маған жасылы. Қазір мен қайшы алып алайын. Дәмі өте Я керемет. қазір ашып берейін да. Вот, қайшы. Керемет. Мен істеп қойдым. Ал, ашып алған уже. Иә, үшеуін ашайық. Бермейін деп отырмын ғой Мирасқа. Мирастікі ғой енді. Міне, сарысы Мирас өктікі. Қараңыздар. Оның кивидікі мынау. А-а. Кивидікі де бар. Арбуз шығар десем, жаңа арбуз тұр еді. Міне, арбуз тұр мына жерде, бірақ арбуздікі қызыл болу керек еді негізінде. Ойбай, мынау клубника. Ойбай, мынау клубника. Түсірген жоқ жерге қайта. Вот, қараңыздар. Менікі жетмейді болды, сенікі. А. Сенікі де, менікі де жетмейді. Тәтті ма? Иә. Сен барынша өзіңдікін өшіресің, и менікі қалып қалады, сөйтіп менікі көп болады. Менікі көп па, не? Менікі көп, сенікі аз. Өтірік екен, екі камераға түсіп жатқан. Қақта алып десе енді. Короче, Мирас жемейді. Мирасқа басқасын ашып береміз. Мынау кірмейді да ішіне. Мен аш деп тұр сағызды. Қазір ашып беремін, татыр. Негізі сағыз жеуге болмайды бұған. Сағыз бермейміз, басқа береміз. Бәрін жеп қойды, не береміз енді? Мен мынаны берсейін, ана. Мынаны мен өзім жеймін. Мынау Мирастікі. Өзім Әкел жеймін. мынаны. Мынаны ашып берейін ба? Мынаны жейсің ба? Иә, мынаны, иә. Сосын ананы ашып беремін, иә. Достар, Мирас сағыз шайнайын деп отыр. Қолына кішкене құйып береміз. Вот, байқа, міне, бұнікі сары түс, Кәусардікі Менікі жасыл жасыл түс, міне. Ал менікі розовый, қараңыздар да. Иә, мына қолыңмен же енді. Бізден нан жекші, тәте. Ал керек десең, атты енді бірін салып қолына. Сөндірші екеуін де. Тұста жаңа енді аузына құйып жейтін болды. И біз енді өзіміздікін жейтін боламыз. Қазір жеп қоймасақ, бұл өзі тағы да жеймін дейді. Розовый түсті. Вот, қараңыздар. Бірақ, а, иә, іші де розовый екен. Менікі іші де, сырты да жасыл екен. Е, сен бір леде мынандай алдың ба? Сен мусор лақтырып жібердің ба? Тұр ма? Білмеймін, қаяқта екен. Давай-ка мынандайдың ішіне салайық. Давай баға беріп шығайық та. Давай. Ұмытып кетіппіз ғой. Мен мынандай өзімнің желеме, вот осындай желеге 10-нан 7 қоямын. Байқасай. Ал мен 10-нан 10 қоямын. Маған қатты ұнайды желе. Мирастікі де күшті екен. Мирастікіне 10-нан 8 қоямын. Дәм тәтті. Маған 10-нан та тоже 10 қоямын. Өйткені бұл маған қатты ұнады. Маған 9. Дәм. Тағы не жедік? Байқайық. Мынаған 10-нан 5 қоямын, өйткені ана біртүрлі дәмі. Мен баға қоймаймын, себебі жеп көрген жоқпын. Дәмін дым дұрыс жей алмадым мен. Сосын не жедік? А, чупа, а, ойбай. Чупа чупс. Чупа чупке 0 қоямын. 0. Достар, біз екеуміз ғана қалдық. Мирас ана жаққа жіберді, мынаның жаңағы сарысын не істеу, жесін деп. Сарысынды тағы жеп қойды. Мынандай сарысын. Төртеуін де Мирас жеді ғой. Иә, енді біз басқа жейтін боламыз. Давайте, мен мынандай жегім келіп тұр. Мен ше? Сен, білмеймін, өзің жейтінін ше. Мен ше? Желе или андай үшеулік сағызың жесей. Оны тек жей тұрамын. Мынау істелмейді ғой. Дұрыстау жоқ қатты. Иә. Молодец. Ал, тағы да жеп қойып кел. Ана жаққа жата ғой, қазір береміз, бар. А, береді, бар, жүгір. Достар, міне менің нем, жаңағы клубникам қақта. Міне, мына ішінен шықты, но мынау кішкентай ақ екен. Ішінде дым да жоқ. Давай сағыз соңынан шайнаймыз. Дәм нормально. Бірақ ішінде кішкентай екен, еще қымбат. И мен бұған 10-нан 7, жоқ, 8 қояйын. 8 қоямын. Келесі біз қасын жейміз? Давай мынаны жейік. Давай. И біз мынаны жейтін боламыз. Менікі клубника, мынанікі мынандай бірдеңе әйтеуір, мынандай бірдеңе. Мынандай емес, не ғой, жүзім. А, иә. Вот. Или бұны келесі неде жейміз ба, келесі видеода? Қалай келесі видеода? Дегустация деп. Достар, біз бұны келесі видеода дегустация деп түсіреміз, себебі біздің мына видеомыз қазір 12-де 18, менікі 12-де 6 болып кетті. Бұл неге ютубқа тек не ғана салынады, 15 минут қана салынады, и біз соңғы жағында тіркеліп сондай деп айтатын боламыз. Сол себептен бұларды келесі видеода не істейтін боламыз. Достар, егер де біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментарий жазып отырыңыздар. Келесіде біз тағы да басқа видеолар түсіретін боламыз, и осының екінші частын да түсіруіміз мүмкін. Сол себептен және де осы видеоға 20 лайк жинасаңыздар, біз екінші частын түсіретін боламыз және де мыналарды дегустация қылып түсіреміз. Осымен біздің видеомыз аяқталды. Сау болыңыздар.